Мемлекеттік кірістер департаменті алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымымен күрес жүргізуде. Осы мақсатта қала аудандардағы сауда орындарында жоспарлы тексеру шаралары өткізілуде. Нәтижесінде жыл басынан бері 86 мыңнан астам лицензиясыз алкогольдік өнімдер тәркіленген. Артық табысқа кенелуді көздеп, акцизді өнімдерді заңсыз сатқан кәсіпкерлер анықталуда. Мәселен, мемлекеттік кірістер департаменті жыл басынан бері сондай 5 сауда орнын анықтаған. Арақ шарап пен темекі өнімдерін ешбір құжатсыз саудалаған кәсіпкерлерге байланысты 86 әкімшілік іс құрастырылған. Кәсіпкерлікпен айналысатын тұлғаларды алкогольді өнімдерді сату және сақтау үшін барлық қажетті құжаттар болу қажет. Мамандары лицензиясы жоқ көлеңкелі айналымдағы тауардың адам денсаулығына зияны болуы мүмкін екенін айтады. Өйткені ондай өнімнің қайда өндірілгені, қашан жасалғаны күдік тудырады.